Армысыздар, қадырменді телегөрермен эфирде күндізгі жаңалықтар. Сіздермен бірге мен, Эльмира Амангелдіқсы. Мәдениет және ақпарат вице-министр Данияр Қадыров іссапармен Атырауға барды. Абай атындағы оқушылар орталығында өткен жиынға тілшілер, мемлекеттік қызметшілер мен зиялы қауым өкілдері, мәдениет саласының қызметкерлері қатысты. Басқосуда мәдениет және ақпарат саласындағы тың жаңалықтар да сөз болды. Мысалы, қоғамдық бақылау туралы заңға қол қойылғаны белгілі. Оның аясында әрбір азаматтың қоғамдық бақылау жасауға құқығы бар. Кездесу барысында көптің көкейінде жүрген мәселелерде талқыланды. Бақ өкілдері онлайн платформалар мен онлайн жарнама туралы заң мен масс-медиа туралы заң жобасына қатысты сауал қойған болатын. Тілшілердің арасында түсінбестік тудырып отырған 33-ші бап. Онда баспасөз картасы деген құжатқа ие болған тілшіге жеке құқық берілген. Мұның журналистік құқықтары мен міндеттері деп аталатын баптан не айырмасы бар екенін түсінбедік, деді журналистер. Бұл қазір енді қатып қалған нәрсе емес, бұл талқыланады. Мына депутаттық корпуспен талқыланады. Сонгін мына белсенді журналистермен ашық талқыланып, бәрі ұсыныстар жаңадан дайындалады. Бақ өкілдерінің жәнегі мемлекеттік орган ұсыныс жәнегі сұрату жасағанда 7-5 күнге дейін төмендету деп отырмыз. Одан да төмендету мәселелер қарастырылады. Алайда түсіну керек, кейбір сұрақтар болады. Өйткені бір сөйлеммен жауап бере алмайсыз. Өйткені жаңғыз сол министрліктің құзыретіне қарамайды. Парламенттің қос палатасы 2023 жылы жұмысын қорытындылады. Парламент 92 заң қабылдаған. Қабылданған заңдар еліміздің саяси және орнықты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етіп жатыр. Олардың ішінде сот жүйесі, прокуратура қызметі, сондай-ақ әкімшілік реформа мәселелері бойынша конституциялық заңдар бар. Жаңа әлеуметтік кодекс қабылданды. Заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару туралы қоғамдық бақылау сияқты бірқатар аса маңызды заңдарда өткен жылы көрініс тапты. Сенат пен мәжілістің атқарған жұмысы жайында толығырақ тілші тарқатады. Парламенттің қос палатасы қоян жылын маңызды заңдарды қабылдаумен қорытындылап отыр. Биыл парламент 92 заң қабылдады. Олардың ішінде сот жүйесі, прокуратура қызметі, сондай-ақ әкімшілік реформа мәселелері бойынша конституциялық заңдар бар. Жаңа әлеуметтік кодекс қабылданды. Заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару, қоғамдық бақылау сияқты бірқатар аса маңызды заңдар да осы жылы көрініс тапты. Бұл жылы сенаттың құрамы едәуір жаңарды. Жыл басындағы сайлаудан соң сенат өңірлерді дамыту мәселесіне басымдық беру функциясын арқалады. Президенттің жарлығымен сенаттың 10 депутаты тағайындалды. Оның бесеуі алғашқы рет Қазақстан халқы ассамблеясына ұсынылды. Еске сала кетейік, бұрын мемлекет басшысымен тағайындалатын сенаторлар құрамы 15 болатын. Жылды жоғарғы палата 2024-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы негізгі қаржылық құжатты бекітумен тәмамдады. Сонымен қатар сенат қабырғасында 6 үкімет сағаты, 80-нен астам дөңгелек үстелдер мен көшпелі отырыстар өтті. Маңызды мәселелер бойынша үкіметке 180-ге жуық депутаттық сауал жолданды. Үстіміздегі жылы өткен парламент сайлауынан соң мәжілістің құрамы едәуір өзгерді. Парламент төрінен бұрынғыдай 3 емес 6 саяси партияға орын бұйырды. Қайта жаңғырған бір мандатты округтерден сайланған депутаттар келді. Бүгінде мәжіліс түрлі көзқарас пен саяси пікірлер тоғысқан алаңға айналды, дейді палата төрағасы. Мәжілісте сессия басталғалы бері палатаның жұмысында барлығы 106 заң жобасы болды. 35 заң қабылданып, сенатқа жіберілді. Мемлекет басшысы оның 26 заңына қол қойды. Соның бірі заңсыз шығарылған активтерді мемлекетке қайтару. Осы заңның арқасында елге 1 триллион теңге көлемінде активтер қайтарылды. Спикер Қошановтың айтуынша, ұлттық қор балаларға заңы, жер қойнауы туралы заңнама түзетулер енгізуде өте маңызды құжаттар есебінде. Мәжіліс төрағасы депутаттық сауалдардың орны маңызды болды деп бағалады әріптестерінің жұмысын. Мәжілісте тұрғындардың көкейінде жүрген өзекті мәселелердің барлығы қаралды. Бұл министрлерге қойылған сұрақтарда да, заң жобаларын талқылау кезінде де, депутаттық сауалдарда да анық байқалды. Сессия барысында барлығы 233 депутаттық сауал жолдадық. Парламенттік талқылаудың, депутаттық сауалдың мазмұны мен деңгейі жаңа сатыға көтерілді бүгінгі күнде. Осылайша барлығымыз жаңа саяси мәдениет қалыптастыруға атсалыстық. Айта кету керек, есік қағып тұрған ұлу жылын парламенттің қос палата депутаттары өңірлерді аралаумен бастайды. Келесі жылдан бастап депутаттардың сайлаушылармен кездесуі жоспарланып отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Атырау облысына қарасты Құрманғазы аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері екі адамды судан құтқарып қалды.
Өзен бетіндегі мұздан өтпек болған жолаушы әйел мен оны құтқармақ болып өзі суға кете жаздаған азаматтың өміріне қазір еш қауіп жоқ. Жалпы жыл ішінде атыраулық тәртіп сақшылары осында 12 оқыс оқиғаға араласы болындаған адамның өмірін сақтап қалған. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Аталған оқиға Құрманғазы ауданындағы Шора өзенінің үстінде болған. Кешкісін арғы жағалауға мұз үстіме өтпек болған азаматша жылымға батып кетеді. Оны көрген ауылдасы көмекке ұмтылғанымен шамасы келмей тәртіп сақшыларына хабарласқан. Сол күні кезекшілікте тұрған бөлімшенің кадр жөніндегі инспекторы Роман Насихан бастаған топ өз басын қауіпке тігіп азаматтарды аман алып қалды. 2023 жылдың 25 желтоқсан күні болған оқиға бойынша мен өз қызметтік міндетімді атқардым. Мен ол ісімді ерлікті есептемеймін. Менің қызметім ішкі салада болғанымен мақсатымыз ортақ болғандықтан жұмысымызды әріптестерімізбен бірге атқарамыз. Қоғамның басты байлығы адам және оның қауіпсіздігі екені даусыз. Осы тұста тәртіп сақшылары өздерінің қызметтік борышын атқарды дейді департамент басшылығы. Полиция лейтенанты Насихат Роман дереу оқиға орнына барып, суға батқан азаматшаны құтқаруға әрекет жасады. Әрине бұл жерде полиция қызметкері жалғыз болған жоқ. Сонымен қатар сол жерге дереу жеткен басқа да полиция қызметкерлері осы суға батып бара жатқан әйел адаммен, сонымен қатар оны көмектесуге ұмтылған сол ауылдың азаматын бірге құтқарып қалды. Осындай оқиғаларда өз бастарын қатерге тіккен атыраулық полицейлер жыл басынан бері 12 адамның өмірін сақтап қалған. Оның ішінде кәріз құдығына құлаған бала мен жол бойында босанып қала жаздаған жас ана да бар. Айта кетейік, адамдар өміріне араша түскен Роман Насихан бастаған 7 полиция қызметкерін марапаттау үшін департамент басшылығы министрлікке ұсыныс дайындап жатыр. Рустам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, атыраудан. Қамысқала ауылдық округіндегі жарық бағандарын орнату жұмысы аяқталып, Хамит Ерғалиев ауылындағы көше шамдары іске қосылды. Бұл мәселе ауыл халқы, облыс, аудан басшыларымен кездесуде көтерілген еді. Қазіргі таңда проблема толықтай шешіліп, жалпы ұзындығы 30 шақырымға жуық желі тартылып, 900-ге жуық шам орнатылған. Бұл жұмысқа 435 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалыпты. Халықтың сұранысы қанағаттандырылып жатыр. Ауыл халқы дән риза болып жатыр. Бүгінгі шараға бұл деген біраздан көтеріліп жатқан инфрақұрылым мәселесі көп болатын ауылымызда сол бүгін шешімін тапты деп ойлаймыз. Кешкілікте оқушылардың немесе таңертеңгі қараңғылықта сабаққа бару мәселелері ауылымызда шешілді деп ойлаймыз. Ақтөбе полицейлері жаңа қызметтік автокөліктерге ие болды. Жаңа жыл қарсаңында жергілікті күш құрылымдарының паркі 32 көлікпен толыққан еді. Құқық қорғау органдарының материалдық, техникалық базасын нығайтуға биыл қанша бюджет қаражаты бөлінгенін тілшілер біліп қайтты. Жаңа жыл қарсаңында аймақ басшысы Асхат Шахаров тәртіп сақшыларына қызметтік автокөліктердің кілтін табыс етті. Көліктердің жартысы қаланың жергілікті полиция бөліміне берілді. Әкімнің айтуынша, материалдық техникалық базаны жаңғырту құқық қорғау органдарының жұмысына оң әсер етеді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша сервистік үлгі жұмысын, яғни халыққа қызмет көрсету сапасын күшейтіп, облыстық ішкі істер департаментімен бірлесе отырып, жыл басынан бері 5,7 миллиард теңге бөлдік. Құрылыс құны 1,9 миллиард теңге болатын ахуалдық орталықтың құрылысы аяқталуда. Біз сонымен қатар аумаққа қызмет көрсету кезінде толық көмектесетін арнайы техника сатып алудамыз. Жаңа көліктер учаскелік инспекторларға арналған. Бүгін оларға 22 Hyundai көлігі берілді. Тағы 10 Gazelle Next көлігі тергеу мен қамауға алынған адамдарды тасымалдау үшін облыстық бөлімшелерге табысталды. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы полиция департаменті осы сервистік модельді дамыту мақсатында жергілікті атқарушы органмен толықтай қолдау көрсетілуде. Ол жаңа айтып өткендей, Есет Батыр ықшам ауданында үлкен жаңа сервистік пункт полициямыз ашылды. Болашақта қазір болжап отырмыз, мына батыс ықшам ауданында да солдай сервистік пункт полиция ашылады. Және өздеріңіз бүгін көргендей, 34 автокөлік алдық, оның 22-сі учаскелік инспектор қызметкерлеріне.
Облыстың бас полицейін айтуынша, құқық қорғау органдарын материалдық-техникалық базасын жақсартуға барлық жағдай жасалған. Соңғы 3 жылда бұл мақсатқа 40 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Өткен жыл мемлекет есебінен 12 көлік алынған. Сонымен қатар ағымдағы жылдың маусым айында полиция басқармасының автопаркі тағы 20 қызметтік көлікпен толықты. Қаламқас Бисенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда өткен жылы 6 мектептің құрылысы аяқталып 20 мектеп салынған. Бірақ білім ұяларының тапшылығы мәселесі өңірде әлі күнге дейін өткір тұр. Бүгінде аймақта балалар 3 ауысымда білім алуда. Апатты жағдайда тұрған мектептер де бар. Жергілікті билік мәселені толық шешу үшін кешенді жоспар бойынша жұмыс істеп жатқандарын айтады. Олардың мәлімдеуінше, өткен жылы бином 2 мектебі пайдалануға берілгеннен бөлек 1090 орындық 6 балабақша салынды. Бүгінгі күні 3 ауысым мектептерде жою мәселесі бойынша 2 бином мектебінің құрылысы салынып пайдалануға берілді, және де 6 мектептің құрылысы аяқталып пайдалануға берілді. Қазіргі таңда 20 мектептің құрылысы жүруде, оның ішінде 9 мектеп Қазақстан Республикасы президентінің жолдауына сәйкес әділетті мемлекет бір тұтас ұлт берекелі қоғам жолдауына сәйкес жайлы мектеп ұлттық пилоттық жобасына сәйкес іске асырылуда. Жолдың жоқтығы, тұрғын үймен қамту, жер беру, апатты жағдайда тұрған бағандар. Осы бағыттағы өзге де мәселелер Атырау облысының әкімі Серік Шәпкеновтің 28 мыңға жоқ тұрғыны бар. Қайыршақты ауылдық округының тұрғындарымен кездесуінде көтерілді. Жиында алдымен аймақ басшысы округте атқарылған жұмыс туралы баяндама жасады. Ауылдық округтегі қазіргі өзекті мәселе апатты жағдайда тұрған 1400-ден астам баған. Серік Шәпкенов олардың келесі уақытқа дейін ауыстырылатынын және 93 кешеннің жарықтандырылатынын атап өтті. Енді біз қазір келесі былтырғы жылдан бастап жұмыстар жүргізгенбіз. Қол қойдық, 6-шы кезеңіне көштік. Оның ішінде 93 жаңа көшеде жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланып отыр. Кеше менде жаңағы әріптестеріміз болды, баяндамаларын берді, барлық құрал-жабдықтарына жаңағы нелерін заказ дейміз ғой, тапсырыстарын берген. Осыдан кейін олар уже кіріседі. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінде консультативті кеңесші органдардың отырысы өтіп, онда бірнеше мәселе көтерілді. Атап айтқанда, жасөспірімдер қылмысының алдын алу, жол көлік оқиғалары мен мал ұрлығына тосқауыл қою. Ең өкінішті жағдай жол қозғалыс ережелерінің сақтамау салдарынан. Облыс жолдарында 400 жол көлік оқиғасы тіркеліп, соның салдарынан 101 адам мерт болса, 489-ы дене жарақаттарын алған. Жиында сөз алған мамандар өңірде мал ұрлығы деректері азаймай отырғанын да айтты. Оның ішінде 172 қылмыс тіркеліп, 14 қылмыстық топ құрықталған. Бұл санаттағы ашылған қылмыс саны 70% құрайды. 92 ұры ұсталды, 250 бас мал иелеріне қайтарылды. Бұл бағытта біздің криминалдық полиция қызметкерлері өз жұмысын жалғастыра береді. Қылмыстар ашылады, барлық мал ұрлығына қатысы бар, тұлғалар тиісті жазасын алады. Батыс Қазақстан облысы әкімдігінде елге еңбегі сіңген азаматтарға құрмет грамотасын табыстау шарасы өтті. Ел ішінде беделге ие, еңбегімен көптің көңілінен шыққан жандарды марапаттауға облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әр сөзінде еңбек адамы ерекше құрметке ие болу керек екенін айтты. Мемлекет басшысы өзінің әділетті мемлекет, біртұтас ұлт берекелі қоғам атты жолдауында. Елімізде еңбекқор адам, кәсіби маман ең сыйлы адам болуы тиіс. Осындай азаматтар мемлекетімізді дамытады. Біз қарапайым еңбек адамына құрмет көрсетуіміз керек деген президент сөзін қаперге алған өңір басшысы еңбек адамына әрқашан құрмет көрсетілетінін мәлімдеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында кәсіби маманның қадірін білу керек екен, еңбекқор адам мемлекетіміз дамытатынын атап өткен болатын. Елімізде еңбекқор адам ең сыйлы адам болуға тиіс. Осындай азаматтар мемлекетімізді дамытады. Ең бастысы адал еңбек өрге жетелейді. Біз мұны жете түсінетін ұрпақ тәрбиелеуге тиіспіз. Идеология жұмысында осыған баса мән берген жөн деп Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтқан болатын. Шынымен де әр салада аянбай еңбек етіп қоғамның және өңірдің дамуына үлесін қосып келе жатқан азаматтарымыз ортамызда отыр.
Бүгін олардың бір қатарын марапаттайтын боламыз. Бұдан соң Нариман Төреғалиұлы бір топ жерлесімізді облыстағы ең сыйлы атақ Батыс Қазақстан облысының құрмет грамотасымен марапаттады. Оның ішінде өнер, құқық қорғау, ақпарат, білім, мемлекеттік қызмет, ветеринария, төтенше жағдай, денсаулық сақтау саласында жемісті еңбек еткендер бар. Қадірменді қауым, ендеше осы Батыс Қазақстан облысы өңірінің шын мәніндегі елімізде іргелі аймақ ретінде, іргелі өңір ретінде дамуында Құдайым әкімімізге, әкімнің төңірегіндегі ел басқарып отырған парасаттылығылардың қай-қайсына да Құдайым мойымайтын маңдай бергей, еш нәрсеге таңғалмайтын таңдай бергей ағай. Ендеше әрине өңірдің дамуы бірер тұлғаларға ғана байланысты емес. Міне осы арада ерекше сауаттылығы сап жүрген баршаңызға Құдайым 2024 жылы әрбір күндеріңізге табыс, әрбір күндеріңіз мағынаға толы болғай деп ойлаймыз. Сонымен қатар бір топ спорт саласының қызметкерлеріне алғыс хат, құрметті спорт қызметкері, еңбек ардагері медалі және дене шынықтыру мен спортты дамытуға қосқан үлесі үшін төсбелгісі табысталды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Оралда жастар ісі жөніндегі кеңестің отырысы өтіп, оның аясында жыл қорытындысы шығарылды. Жиынға облыс әкімі Нариман Төреғалиев, кеңес мүшелері, облыстық мемлекеттік атқарушы орган басшылары, жастар қоғамдық ұйымдарының белсенділері қатысты. Жастар қоғамның қозғаушы күші, мемлекеттің тірегі, ұрпақтар сабақтастығын жалғастыруда маңызды рөл атқарады. 2020 жылы жастардың бастамалары жүзеге асырылып, оларға жан-жақты қолдау жасалды. 700-ден астам жас маман дипломмен ауылға бағдарламасы аясында еңбекке араласып, 289 миллион теңге көлемінде көтерме жалақымен қамтылған. Ал баспана алу мәселесін шешуде 1,5 миллиард теңге несие беріліпті. 2021-25 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында 10 мың жас жұмыспен қамтудың шарасына қатысты. Кәсіпкерлік саласына қадам басқан жастардың 188-і грант иегері атанып, 261-і шағын несие алған. Бұл жұмыс басқармалардың назарында және келесі жылы жалғасатын болады. 2023 жылы облыста 4 жоғары оқу орнынан 16193 түлек аяқталды. 84% жұмысқа орналастырылды. Республика бойынша ол үлкен көрсеткіш. Өңір жастарымен жүздескен облыс әкімі Нариман Төреғалиев соңғы бір жылда ауылға 3000-нан астам адам қоныс аударғанын, олардың басым бөлігі жастар екенін баса айтты. Осы орайда жастарға жеке кәсібін ашуға мүмкіндік беретін дипломмен ауылға жобасының маңызы ерекше. Жастар тек ауылға барып қана қоймай, өзісін бастап, ауылда жастардың жұмыс істеуге барлық жағдай ауылда бар екенін дәлелдеп отыр. Кеңес отырысында сөз алған сала өкілдері кәсіпорындарда жастар бірлестігін құру, орман шаруашылығына жастарды тарту және кәсіпке баулу сынды ұсыныстарын жеткізді. Жастардың бастамаларын қолдау алдағы жылы бақылауға алынбақ. Айта кетейік, облыста жастардың саны 186 мыңнан асады. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешева, Марлен Исхалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда спорттық жүлде үздіктер атты марапаттау шарасы өтті. Шара ұйымдастырушысы облыстық дене шынықтыру спорт және туризм басқармасы. Жыл сайынғы дәстүрлі іс-шара барысында ел абыройын асқақтатып, жеңіс тұғырынан көрінген спортшылар өңірде салауатты өмір салты мен дене шынықтыруды насихаттауға елеулі үлес қосып жүрген сала мамандары және ауыл аудандардағы спорт мектептерінің тәлімгерлері марапатталды. Нағыз батырларымыз, спорт жанашырлары тұр. Осындай азаматтарымыздың қатары көбейе берсін. Рахмет. Салтанатты жиынға облыс әкімінің орынбасары Марат Мурзин және облыстық мәслихат депутаттары, спорт саласының үздіктері мен ардагерлері қатысып жиналғандарды құттықтады. Жыл қорытындысы бойынша спорттық жүлде 2023 деп танылғандар 17 номинация бойынша марапатталды. Солардың бірі қазақ күресінен әлем кубогының иегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, ұлттық құраманың мүшесі Бекет Жүніс жылдың үздік спортшысы атанды. Мен үшін 2023 жыл өте жемісті жыл болды. Мен Қазақстан кубогын ұттым, әлем кубогын ұттым, үлкен жетістіктерге жеттім. Алда қойған мақсаттарым сол манағы әлем біріншіліктері, аза біріншіліктерін бағындыру, жеңістікке жету. 5-ші дүниежүзілік ойындары басталады, бұйырса, оған Қазақстан құрамасы тыңғылықты дайын.
Қазіргі таңда Атырау спортшыларының алдында тұрған басты меже жазғы параолимпиада ойындарына дайындық. Бұған дейін параволейболшылар Париж олимпиадасына лицензия ұтып алған болатын. Қазақстан құрамасының сапында 7 атыраулық бар. 2024 жылы осы басқарманың алдына қойылған үлкен міндеттерінің бірі жазғы олимпиада ойындарына деген тыңғылықты дайындығымызды жалғастырамыз. Атырау спортшылары осы жазғы параолимпиада ойындарына лицензия еншілеуде үздіктер қатарында. Абылжақынова Абиба қызымыз дзюдо күресінен, Куюлы Исмигүл қызымыз, Талғат Сырбаз еркін күрестен өзіміздің жаттық спортшымыз осы үздіктер қатарында. Жалпы соңғы жылдары өңірде кәсіби спортшыларды дайындаумен бірге бұқаралық спорт түрлерін дамытуға ерекше көңіл бөліне бастады. Биылдың өзінде 7 спорттық нысан пайдалануға берілсе, оның 4-і аудан орталықтарында бой көтерді. Рустам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Құрметті телекөрермен, бүгінгі күннің күндізгі жаңалықтары осындай болды. Эфирде аман саулықта жүздескенше.